Кеше акшыбыз эфирде Карашай Шеркеш өкмөт телерадиокомпаниядын ногай бөлүгү беремиз соң хабарларды. Эркин Юрт аулунда тазалыкты саклоо суроолор кайлай чечилмеди. Курал айынын 14-нен 18-ине дейин юртумузда миллет конак сүйөрлүгү деген билимлендирүү амаллама узады. Махачкала қаласында кейзімнің елуі деп аталған ноғай суретші Мархаба Шалиевадың көрсетпесі ашылды. Еркін юрт – кен, икон, яйылған ауыл. Ел сайын мұнда табиаттың тазалығын сақлауға, төгірікті ярасқылауға икон ес берледі. Язылықтың ярық күнінде бізім хабаршымыз Фарида Сидахметова Еркін юртты йоқлады. Еркін юрт ауылының башысы Маар Бихубиев бұл іс орнына түскенілі бірінші күнлерден алып, ауылдың төгірігінде орамларында тазалықты тұтуға икон сақылықпан қарайды. 10 жылға жуық заманды ол көп затларды өз қолымында етеді. Күші етпеген уақытта ауылдың ямалатына халық депутатларға ярдам тілеп барады. Міне түнеуінлерді ол ауылдың Ильяс Жымалиев атын жүргізген орамда 30 жылдан бер бетін тасаланып тұрған қоқықты тазалатып, яңы дренаж каналын өткерген. Бұл канал бірнеше шақырымға етеді. Оның ягасында тереклер өседілер, орамның яшаушылары да тазалықты сақламаға шалысадылар. Белгілі ауыл оқытушысы, іс ветераны Насыпхан Азизовна Даулова бұл орамда яшайды. Ем оның ерінің атыман орам аталғанымен өктемсейді. 1994 жылда сол адам Ильяс Игалиевич Жымалиев былайға Черкескеден көп адамдар, көп машиндер әкеліп былайға су жолын еттірді. Мына сөйлеуге мен тұрған жерде су ағып, таптаза су ағып тұрады. Мына судың аты Ильяс су деп аталды. Икон ярдамды ауылдың башысына республиканың халық үйінің депутаты Мұратхан Михайлович етеді. Көп жылдардан бер бетін ол Маар Бихубиевпен бірге түрлі рейдлерде қатынасады. Ауылдың аз болмаған мәселелерін шешуде дірек болады. Міне бүгінде ол біздің көппен бірге келіп, етілген құлықларға жоғары белгі берді. Бүгін келгенім мәнесі міне мына ауылда міне сөйле шоқырақ ағады мына өнерде арықтай болып тап таза жасыл көгілін а мен білемін 2-3 жыл арвағында міне мынадың мынауын құтырып мусорный яма еткен еділер мында болмаған шелек шелпек кастрюльлер нелер құтырып мынау құтырып яман сасыған сонадай не болатын еді. Соны міне сау осын Хубиевич, міне мынауын саулай тазалап, міне өзіңіз көре атырсыз, мынауын қайды ярасық еткен. Міне ерге ендігі отырып, кеште де, не де, міне табиатпан сұқланма болады деп ойланаман. Міне затларды көп зат етілінген мұнда. Неге десең мұнда трактор да керек, мынауын ковшығын шығарма да керек. Оны дейтіп қарамай ярасық болу үшін оның құлығы бек көп. Сөйтіп тазалаған мына жерді. Мен енсу мына еркін юртта жашайтын адамдарға айтқым келеді. Сөйтіп тазалаған жерлерді орыс айтқандай чисто не там, где чистят, а там, где не сорят. Поэтому, значит, мне надо болган затларды өздері, өздерінің боқылықларын қайым яғып, бірерге шығарып, мне мына орамлар таза болса, олардың беті де ырзы. О, бізім орамларда таза болған орамда балалар барады бізім. Шешеке егіңіз. Шешекенің қасынан бара тұрған балалар ол шешекеге түкірікті олар. Олар ойланақларын ау ярасық зат екен деп. Балалардың іші де, басылары да ярасық болады ол заманда. А кір ерді көрсең өзің-өзіңнің түкіргің келеді ол жерге. Сол үшін мен айтып отырғым келеді. Мынау сіздің яшауыңыз, мынау сіздің еріңіз, сіздің орамыңыз, сіздің адамдарыңыз, сіз әрбіріңіз бір-біріңізге бақыл етпей, бір-біріңізге баз етіп, әрбір біреу шешеке екті ме, қасында да шешеке егіп. Мына шоқырақты да тазалаған адам ендігі тасламаңыз сонда ямазатларыңызды. Ялмағы да керек, адам біраз нызамы да болмаға керек. Алдын күлтөбе болған ауылда. Со күлтөбеге басқа зат тасланған күл болмаса. Ауылда ярасықлы ерлер көп.
Иркін юрттың бір шетінде икон майдан тазаланған. Мұнда ел сайында байрамлар, сынаслар озадылар. Түрлі телекөрсетулерде де ауылдың яшаушылары белсінді қатынасадылар. Ама тазалықты сақлау мәселесі неше йылдар бойынша соңына дейін шешілмейділер, не десе әдімлер өздері тазалықты тұтпайдылар, қоқылықты келіспен ерлерге тасылайдылар. Ауылдың басқа бір шетінде қоқылықты ею үшін біраз кесік заманға әзірленген ер бар. Ама мұнда да әдімлер тиісілі ерге қоқылықты үймей, оны елдің ортасына да бұлақтырып кетеділер. Тотай Бекуатова, ауыл советінің депутаты. Бұл сұрауларыма неше йылдар бойынша қарлейді, им ердесілеріне өз тілегін айтады. Міне сөйлеп тұрамыз, біраз заманға етілген шоңқыр, сонда боқлықты құймаға деп. Елда етілінген сой шоңқырға баратан елді. Халқым аңламайды, акелетті со елдің үстіне таслайдылар саулай боқлықларын. Үш айда бір Хубиев оны трактор әкеліп, оны сұрдырып, аняқы үшпетке шоңқырға әкетіп, құяды арзаматында да. Сөйлі машин жүреді, Аллаға шүкір, боқлықты жиіп, среда сайын ауылда. Сол тілегім, халқымға тілеп озғым келеді. Міне целлофанлар сөйлі ятыр. Яңылардан міне субботник болған. Міне сөйлі шоңқырға шекім тазаланған сельский советпен дом культуры шығып, субботник етіп тазалағанлар. А сөйлі қалай қараймын, бияғы целлофанлар ұшып үйірі, анекті маллар сол целлофанды жейді, онысың мал жеп, оны өледі. Сонша соны халқ білмеге керек. Сіз үшін етілінеді сол тазалық. Сіз тазалықты сақламаңыз. Саңыз кометикті. Міне сөйлі тілегім шоңқырдың қасында тұрымыз. Міне ел, әкеген боқлықты да әкетіп ішпетіне құйыңыз. Аузына әкеліп міне елғарда елдің үстіне құйып кетпеңіз тілегім сол. Әдетінші язлықта әр әдемді үйін, азбарын, ауласын, орамын тазалайды, ярасықлайды. Тек біреулер тазаланы ерді, басқалар неге батырмаға керекілер? Фәрида Сидахметова, Ислам Урумов, соң хабарлар. Ұлы аталық қауғаның ауыр қайғылы еллары ерек кеткен болсаларда еңуге мүлетімізді, құралымызды еткерген егіт батырлеріміздің атлары ойылып, мұтылып қалматы есілі тұл. Бүгінгі хабарымызды сондай егіт ердесіміз ақында бардырғымыз келеді. Әлімнің ұлы Қылышкерей Бұлғаров өз заманның егіт әдемлердің бірісі болған. Ол дүниедан кешкені бірге сек заман болған үшін, оның ісілері батырлығы ақында сөйлеген есіл білмеге керек. Икон халқалының Бұлғар тұқымының егіт иясы әлі балалай лөтчік болғысы келеді әнеді. Соң есейген заманда да ол сол ясылығында еткен мұрады ақында көп хабарлаған. Көкте қанат қақпай ұшқан құстардың еркінлігі мен самолеттің ұшуын теңлестірген болған. Еште сол мұрат оның алдындағы әскершілік жолында белгілеген болар. Атам лётчик болма мұрат еткен еді. Ағыл школасын құтылғандай қағытларын терастырып, өзінің ясын өстіріп, Таганроктың авиация училищесіне берген. Ама ясы етпеген себептен қағытларын қайтардылар. Атам мұратына ете алмады. Школда оқыған заманнан мұрат етеді ан бұғын, лётчик болма деп. 1940 жылдың сентябрь айында атамды қызыл әскерге шақырғанлар. Ярастырылған қағытларыман 18 ясында еді, а өзі 17 ясында да толған еді. Сөйтіп қызыл әскерге кетеді, Ленинградқа түскен, Ленинградта орналасқан воинский частьке түскен. Полковой школаға ібергенлер. Сол полковой школада оқыған заманында ердеслерімен де расқан болған. Ладога көлдің янында тұратан болған екі учебный полк. Бір столовыйда ашшы тан болғанлар. Сонда ашып шығы атырғанда ақам біреу артынан келіп көзін емады. Бұрылып қараса Алексей Кругляков адыға білден. И тағда екінші абазақтан Мұхап Илонов бандар асадылар. Бек сүйінгенлер, бек қуанғанлар, қауға басланған, басқа фронтларға түскен, расқан еқылар, Алла тала бұйыртқан еқ, екеуде қауғадан қайтпадылар. Мен ол жолдасыларымды мұтияқ тұман деп, атам сүтіп айтатан еді. На картинде курсант полковой школы.
1941 жылдың июнь айында құтылған полковой школады. И сол неге келген командир отделения разведки болды. Соны полковой школада құтылғанда. Ленинградты қоршылау үшін соғыслар, немесе фин әскершілері мен әскершілік блокадасы еңді қиынлы, ем ауыр шақлардың бірісі болды. 1941 жылдың 8-ші кейік айынан алып, 1944 жылдың қаңтар айына дейін барған қоршылау соғыслар 900 күн барғандар. Сол уақытта бізім ердесіміз 43-ші зенит артиллерия бригадасының разведка бөлігінің тамандасы болған. Сондай еткен егітлігі үшін, бәтірлік қоршылау үшін Қылышкерей Булгаров Ленинградты қоршылау үшін медальмен сауғаланған. Бек қатты, бек суық еді. Екі яқтан да кеше күндіз бомбалаулар, атқышылаулар тоқтамайтан етілер деп атам айтқаны есімде тұрады. Яңы келген екі әскершіді тасаланыңыз деп, атам өзі мінген көтерілген наблюдательный пункт. Наблюдательный пунктқа өзі көтерілген. 5 метрлік биіктен сонан ұшып түскен. Ауыр яраланып басына госпитальге түскен. Бір айдан соң тағы да өзінің разведка бөлігіне қайтқан. Атам қабға ақында айтпаған амайтан еді. 42 қайта айтқан. Бірінші кере батыр радиовещаниеден Батыр Байысов келгенде интервью алма деп. Екінші кере Адыхабы район мәдениет үйінің басшысы Любов Алексеевна Мацукатова 50 жылдығына, иконаталық қабатын 50 жылдығына стендлер етпе керек. Ақаңыз біздің районда құрысызың ақаңыз болған Ленинградтың 900 блокадасында деп бұйрық беріп, біз атамызға барып, тілеп, со заманда айтты бізге. Оның алдын айтқан жоқ? Айтқан жоқ. Со айтқанлары атам сол қалды бізде. Еңу күнін елыққаннан соң Қылышкерей Булгаров тез оқ туған жұртына қайтпайды. Оның әскершілік елі бітпейді. Ол Совет-Япон қауғасында қатынасады. Қылышкерей Алим ұлы ауады қоршылау әскерінің Забайкал фронтының зенит артиллериясының взводының башысы болған. Тек 1946 жылдың тамыз айында ол туған жұртын табады. Атам председатель райпотреб союза болып құлға тетан еді Адыхабыл. Де районный центр Адыхабыл. Сонда құлға тетан еді. И Мурманский областке Кандалакша командировка барма керек. Келгенде айтқан сөйтіп, сонда командировка Ленинградта да тоқтарман, қауғыт кенгерлерімді қара көрірмен деп сөйтіп үйден шыққан, сөйтіп Ленинградқа поезд келіп вокзалға тоқтаған. И жоқ, аяқларым жүре алмады дейді. Артына пой кірген. Тұсалған жоқ, поездден тұсалмадым дейді. Ленинград, блокадалы Ленинград көзім алдына келген. Міне сосындай сыйға тиісілі көрнекілі үлгі алмаға болған дәдемлер бар бізім халқымыз арасында. Олардың атлары өмірлерге, несілдің есілерінде, айтқан сөзлерінде, ескерулерінде яшамаға тиісілілер. Алимат Матакаева, Максим Долгов, соңғы хабарлар. Сөйле болса, рекламадың заманы ерек кетпеңіз. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8-938-333-920. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-920. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания представляет. Чебоксары. С 13 по 15 июля 9-й Всероссийский фестиваль «Человек и вера». Медиафорум о сохранении духовно-нравственных ценностей, культурных традиций страны. Приглашаем к участию журналистов теле- и радиокомпаний. Прием работ до 20 июня. Подробности на сайте чгтрк.ру. 12 июня. В День России.
Всероссийская государственная телерадиокомпания проводит фестиваль-марафон молодежной патриотической песни «С чего начинается Родина?». Лучшие голоса страны прозвучат на мультимедийной платформе «Смотрим.ру» и на официальном сайте ГТРК Карачаево-Черкесия. Споемте, друзья! Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога – транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь. Желаем успехов. Құрал айының 14-нен 18-не дейін үртімізді мүллет қонақ сүйірлігі деген білімлендіру амалама озды. Толысыншы Алимат Матакаева хабарлайды. Узғанимада Черкесікте мүллет қонақ сүйірлігі деген атпан білімлендіру амаламасы озды. Оның барысында Саулай Қыралдан ұйылған 10 команда ортақшылық етті. Әрбір қатынасушыда өз әдет еліларын, қонақ алу әдетлерін иянландыруман байланысылы проектлерді төрешілер алдында көрсетпеге амалы болды. Бұ амаламадың бас ұйғынлаушысы Россиядың халқыларының Ясеуқа ассамблеясы болады. Ол рекетлейдіғаны 20 елден артық, сол елдердің ішінде біргесек мұратлар, ойлар яшауға ендірілгендер. Узатаған кешіліктің етекшісі Дина Грамматикаполадың білдіруіне көре, сосында елғысыларының қатынасуларының барысында мүллет әдет еллары, қонақ алу әдетлері, халқылар ара айқасуларға қаратылған сөздер көтерледілер. Сондай болып, мүллетлер ара маданет айқасыларды түзуде проектің мұратларының бірісі болады, деді ол. Қыралымыздың түрлі мүйісілерінен келген 30-дан артық яс адемлер төрешілердің алдыларына әзірленген құлықлар ақында айттылар. Олардың санында мүллет асыларман байланысылы проектілер де бар еділер. Наш проект называется «Гастрономический навигатор». Мы создали приложение, которое позволяет заказывать пищу. Біз мүллет асыларды интернет арқалы алып болатаған приложение дойлам шығарғамыз. Басқалығы сол, аспан біргесіне сүйгенлер оның әзірлеу ерғыманы таныспа боляқлар, деді Ясалим Динара Гаргульцева. Граждан знакомиться с культурой и с кулинарными изысками представителей регионов России. Қараша Шеркеш Республикасына маламады ұзғару майданы етіп сайлағанлары босынату. Қыралымыздың регионларының ішінде бізім үртіміз еңде көп мүлдетілі үртлардың санына кіреді. Ем мұнда қаратлатаған сұраулардың барысы республикамызға келіседілер деп санайдылар ұйғынлаушылар. Кроме главного организатора, ни один из 20 участников в Карачаево-Черкесии раньше никогда не был. Мұнда қатынасатаған адемлердің көбісі бізім үртімізға бірінші кере келгенлер. Бұл оларда ярасықлы ерлер мен әлемет адемлерімізбен таныспаға амалары бар. Сосында проектлер арқалы біз құралымызды біріктіреміз, ерлі халқылардың маданияты мен икон құралдың елшілерін таныстырамыз, деді Карачаево-Черкесия Республикасының маданият министрі Зура Пагирбов. Мы через такие, казалось бы, маленькие проекты, но их много. Дүрт күнің бойында бар де қатнасушыларда өз қолқыларын соңына еткермеге, пайдалы кеңеслер алмаға, сұлып үйімаға амалары болды. Ендігісі олардың арқайсысы, елған білімлерін құлланып, оны яшауған діректін кәрін шегеклер. Алимат Матакаева, Мұраджин Көзов, Али Бостанов, соң хабарлар.
Құрал айының 29-ында Өзбекистан үкіметінің Бухара қаласында «Халқылар ара достық» фестивалі өзеқ. Байрамның асыл мұрады халқыларды біріктіру, емтатымлықты беркіту. Россиядан фестивальді белгілі ерші Жанна Мусаева қатынасақ. Амаламады болса, достылар телевидениедің етекшісі Даниял Исакаев үргістейек. Бұғын Даниял бізде қонақта. Қош келдіңіз, Даниял. Әлігі заманда сіз, Жанна екеуіңіз ұзақ жолға шығып, икон халықлар ара фестивальде қатынаспаға әзірленесіз. Солды да Бұхарадың оның яшаушыларын қайдай саз шығармаларыдығы алып барасыз онда. Кімлер онда қатынасайқылар? Ем фестивальдің өршемі? Сау олың шақырғыңызға, Света, сізге келме әдемді бізге шатылы. Бізге де бек қуаныш болып біз шақырғанда. Азиз Жорабаевты бар, онда Пенчек Силат спорт федерациясының етекшісі бізге хат язды, хатқа разылымыз білдірдік, жанымы мен шақырды. Сол икон фестиваль, халқ арасында қатына фестиваль болайық. Бес ел онда келейік, Тәжікистан, Өзбекистан өзі бар онда, Қазақстан бар, Азербайджан, Россия. Россиядан біздің еліміздің халық, ноғай халқымыздың атынан Жанна Мусаева қатынас болайық, өз ерлерін ерлейық. Екі нөға ер, екі орыс ернерлеғ. Мені шақырды сол фестивалды ергістпегі. Маға бек сүйінші болды, басқа елді мен ергістпегім. Қазақстанда одын болғамыз КВН-да, фестиваль ара болған еқміз. Ол көрі бек сүйіндім. Алла бердіқан болса, өзімізді көрістерімізді орайым, емін оғай халықты тек ең яқтан көрістерімізді үмітім бар. Мен естіп, сізді Қарақалпаққа да шақырғандылар. Онда қайдай мұратпын, қайдай ниетпен барасыз? Қарақалпақ халық бізге бек еу халық, ноғайға тілімізді бір дінімізді көп затымыз құсайды. Мен яңыларды мен терекілден келдім. Онда екі біздің маданият құлықта бек сыйлы адамдар бар. Нәрбек Арсаны Мұталапова, Яхия Таймасханч Күлдәрбердиев. Олар мұны хабарланды, олар айттылар 35 жылын арианда, 88-ші жылда ызғы қатынас болған. 35 жылында қатынасымыз жоқ. Сол көрі біз бірінші жылы, үш жылдың ішінде қатынас болып тұрық. Әзізға біз шақырған адамға тіледік. Біздің ақымызды айтыңыз деп, маданият министрі Қарақалпаққа біз шақырды. Сонда телевидение достар тобының арасында меморандум сонда соғылайық. Ем сонда да фестиваль болайық. Сонда да халық арасында, ама мен онда жүргізушіні, мен онда ноғай стендап айтып маға тіледілер. Мен әлі сол жаққа әзірленіп отырмын. Онда да өзіміз көрсетеміз. Ол болайық бірінші июнь айда. Бізге міне Азиз хат жазған заманда телевидениенің атынан жазды, маған етекшісінің атынан жазды. Неге десе, арамызда көп құсайтаған заттар бар. Мен ойлаймын, арамызда екі меморандум қосайықпыз, біреуі Ташкент қаласында, біреуі Нүкіс қаласында. Біздің телебіреулеріміз бар, оларға көрсетеріміз беріп, оларға ярар. Олардың телебіреулері бізде, неге десе, біздің каналымызда, Достар ТВ-да біраздан рубрика шайық «Түрк халық ерлары» деп. Сонда мен ойлаймын, өзбек халықтың, қарақалпақ халықтың ерлары келістерді ойлаймын. Сол мұратында көріп тұрамыз шында тұрып. Алла бұйыртса, қараушылардың саны да өсек сонда елді. Алла бұйыртқан болса. Басқа елдіге кетсе, біздің телевидениеде сау дүнияда қарама болады. Үміттеніп сөзді болады болады. Міне Бұхарадың, Бұхара қала ақында айтқанда, мен онда бір неше кере, бір бес кере болғаман, ол міне тап ертегіге түсесін. Сонда келсең, ана бұрынғы қалалар, сақланып қағанлар, түрлі музейлер. Солды да фестивальдің қалабында ел кезерлік қарарланғаным? Қарарланған, неге десе, мен бірінші сұрауым, Әзіз шақырғанда мейтім, Әзіз, еуім, қардашым демейтім. Бізді қыдыртарыма кірістедім. Қыдыртарымызды ел бітті деп айтты. Неге десе, мен Бұхарада тек сізден басқа сүретті көргім болды. Менің марадым бар еді Бұхарыма Самарқандты болмаға. Мен әлі Алла бұйыртқан болса, еу қарада бір имандан соң Бұхара қаласын Алла бұйыртса болайықым. Оның ақында оқып бастасам интернетті жазулы ашық асман астында музей деп, неге десе, ертегі сіз айтқылай, бек, ыспай, бек. Мен Иранда оғдайым болған құсайды культуралар, Восток. Сол көрі бар онда Фидаден көрітқа барайықымыз, Бұхарадан көрітқа барайықымыз. Бізді екі фестиваль арасында екі бос күн бар. Сол бос күн бізге бұлар сөз берілер, сізді қыдыртарымыз сізді мәйтіміз. Сол бізге бек үйкен күйіз, неге десе қыдырымыз келеді, соны үйіріміз келеді. Амал болса, Ноғай Керван сарайға да кіріп шығыңыз. Алла бұйыртса кіріміз, мен айтам, сізден бір салам беремін онда. Даниял, әне со фестивальге әзірлену уақында айтқанда, әлбетте өзіміздің юртымызда, Россия құралында, сен көплеген байрамларды, амалламаларды, түрлі затларды үргістесін, а міне мұндай үйкон өлшемге бірінші кере шығы атырсын деп білемен, солды да бұқылыққа қалай әзірленесін?
Бұқылыққа үшін айтсам, ерегім телезейді, қиым болады. Негедесі, бұлай заманда мен Россияда ергінде, дом культурын үшін ергіскен заманда, ама бұй олай, болайық икон стадион, 20 мың адам алдында мен бірді ергіспегім. Маға бұл яңы дереже, егер мен өзім олим со дережеге етсім, соны көтерсім, мен ареқа дегетпен маға тыңшып орды олим. Соғыр әзіренің бек күшілі, кеше күндіз ойлап тұрам, қалай олар екен, не олар екен, бір түрк сөздер, нелер тавам сөйлемеге. Онда екі ергістуші болайық, онда Азалияда бар, өзбек қызы, ол өзбек тілінде, мен орыс тілінде ергістейкім. Екеміз, олим, бүгінгі дейм танысқан жоқпыз. Согын танысып, күндіз, кешке жүргістейкіміз. Даниэл, ұлы етімізлер сізге, біз сізді тек еңгілермен өз үртімізді сақлаймыз. Сізге сау болыңыз, мен олим, ноғай халқы тек егі яңынан көрістерімізді үмітім бар. Махачкала қаласында киізімнің елуі деп аталған ноғай суретші Мархаба Шалиевадың көрсетпесі ашылды. Дагестан Республикадан журналист Эмир Отивалиевтің еверген сюжетін қараймыз. Ноғай суретші Мархаба Шалиевадың киізімнің елуі деген көрсетпеде 40-тан артық суретлер көрсетілді. Суретші өз өнершілік құлықларында халықтың бұрынғысын, ұлы далаларын, шөлдің юрегін, янын, тынысын, мүлетіміздің әдемлерін, олардың яшауларын түрлі бояқларман бояп, көз алдымызға салған. Выставка икон сүйініш ноғай халқа. Мархабадың Махачкаларда бірінші выставкасы. Мен есіме түсті. Бүгін Кумратовамын екеміз есіміз қалдық. 56 жыл артта, бұл орамда, бұздан еде туыл, басқа яғында бір кішкей үйдің ішінде, бірінші этажда Сыраждин өзінің бірінші выставкасын еткен еді. Сонда біз әртен бәрімізде бар ноғайлар бардық. Я считаю, что это символично, что сегодня уже в другом зале, хотя в тот день, когда Мархаба свою выставку организовала, вот 56 лет назад прошла выставка Сыраждина Батырова. Сол. Үстінліклер, келді әдемлер, сүйіндік, бәрімізді бір-бірімізді көріп, он Мархабадың ясаған сүретлерін қарап, нешеді көргімін, қарағанмын, юрегі бар, он біздің шөлдің тынысы, біздің шөлдің түслері, ясыл, сары, қызыл, мақлар шөлгі, оның шөлгі сүйімі, оның юрегі шөлмін бірге, сол. Шөл қайтып тынысалады, сөйтіп оның сүретлерді дышат одним воздухом со степью, солай. Үстінлігі үйкен босын, ноғайдың аты аталсын, аталыпты келеатыр Аллаға шүкір. Амалламада суретші Мархаба Шалиевадың оның қолында сұлып иған оқушыларының да киізден ясаған құлықлары орын таптылар. Айтпаға қысқа яқылы Сыраждин Батыров атлы саниат мектебінде оқытушы болып әрекетлейді. Оның оқушылары республикалық әмхалқылар ара конкурслардың ең үшілері. Очень интересная выставка, очень своевременная, потому что сейчас идет сильное объединение России. Әлігі заманда біз Россиядың халықлары бірлеспей керекпіз. Мұндай амаламалар арқалы біз бір екенімізді, дірек екенімізді көрсетеміз. Суретшідің құлықларына тешкеріп қарасаң, ол халықтың өзегінде орнасқан янын сезетаған бек белгіленеді. Бұл суретлерді тек халқын сүйген әдем ясама болады. Потомки, наши дети помнили, насколько многогранна наша культура, насколько неповторима наша Ногайская степь. И приятно, что здесь очень много людей, очень много шума, очень много жизни, энергии. Тут дети, люди пришли семьями. Это очень важно для всего ногайского народа и для Дагестана в целом, также и для России. Рабет Кукова, Эмир Утивалиев, Сон Хаварлар, Махачкала қаласынан. Бал елдасылар, мен сізбен аманласаман алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру. Яқшылықпен қалыңыз. Қараша Шеркеш Республикасында бұлтты күн, жаңбырлы.
Черкесікте, ертеңлікте салқым, бұлтлы, күндіз 17-18 градус, ямурлы. Кеше салқым 12-14 градус. Икон болмаған ямур яуяқ. Ноғай районда күн аралас бұлтлы, күндіз салқым, бұлтлы 16-17 градус. Кешке ямур яуяқ 13-14 градус салқым.